37-ші қара сөз. Адамның адамшылығы істі бастағандығынан білінеді. Қалайша бітіргендігіне емес, көңілдегі көрікті ой ауыздан шыққанды өңі қашады. Хикмет сөздері өзімшіл наданға айтқанда көңіл уанғаны да болады, өшкені де болады. Кісіге біліміне қарай болыстық қыл, татымсызға қылған болыстық өзі адамды бұзады. Әкесінің баласы адамның дұшпаны, адамның баласы бауырың. Ер артық сұраса да азға разы болады. Езі аз сұрар, артылтып берсең де разы болмас. Өзің үшін еңбек қылсаң, өз үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамдықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Сократқа у ішкізген, Иоанна артқы отқа өртеген, Ғайсаны дарға асқан. Пайғамбарымызды түйенің жемтігіне көмген кім? Ол көп ендеше, көптен ақыл жоқ, ебін тапта жөнге сал. Адам баласын заман өсіреді, кімде-кім жаман болса, оның замандасының бәрі винават. Мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім. Дүниеде жалғыз қалған адамның өлгені, қапашылықтың бәрі соның басында. Дүниеде бар жаманда көпте, бірақ қызықты ермекте көпте. Бастапқыға кім шыдайды, соңғыға кім азбайды. Жамандықты кім көрмейді, үмітін үзбек. Қайратсыздық дүниеде еш нәрседе баяғын жоқ екені рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің. Қары қалың қатты қыстың артынан көгі мол жақсы жас келмеуші ме еді. Ашулы адамның сөзі аз болса, ыза қуаты артында болғаны. Қуанбақтық пен бақ мастықтың үлкені. Мұңның бір кісі ашпайтұғын ақыл бойында қалады. Егер ісім үнсін десең, ретін тап, биік мансап, биік жартас. Ерінбей еңбектеп жылан да шығады, екпіндеп ұшып қыран да шығады. Жекшіл ет жеппей мақтайды, жел өкпелер шын деп ойлайды. Дүние үлкен көл, заман соққан жел. Алдыңғы толқын ағалар, артыңғы толқын інілер, кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Бақпен асқан патшадан меймен асқан қара артық, сақалын сатқан кәріден еңбегін сатқан бала артық. Тоқ тіленші адам сайтаны, қарекетсіз сопы монтаны. Жаман дос көлеңке, басыңды күн шалса қашып құтыла алмайсың, басыңды бұлт алса іздеп таба алмайсың. Досы жоқпен сырлас, досы көппен сыйлас. Қайғысыздан сақ бол, қайғылыға жақ бол. Қайратсыз ашу тұл, тұрлаусыз ғашық тұл. Шәкіртсіз ғалым тұл. Бағың өскенше тілеуіңді елде тілейді, өзіңде тілейсің. Бағың өскен соң өзің ғана тілейсің.